Сәлем, достар, қалайсыңдар? Мен жұмыстан келе жатырмын. Ей, мен жұмыстан келе жатсам, достар, мынаны қараңдар, мына жақта бомждар екен мына жақта. Ей, неғып жүрсіңдер, неғып жүрсіңдер? Мынау біздің есіктің алдында неғып отырсыңдар сендер? А, үйлерің жоқ па, не, сендердің? А, не, біреу тастап кетті ма сендерді? Кім тастап кетті? А, өлә, мынаның үстері кір кір, бомждар ғой мыналар. Еще мынандай кішкентай үй қойып қойыпты мына жерге. Тоңып қалған жоқсыңдар ма? Тоңып қалдық. Тоңып қалдыңдар? Қарындарың ашты ма? Иә. А? Иә. Мә, достар, мынаны қараңдар, біздің есіктің алдына екі бомж қыз тастап кетіпті. Нешедесіңдер сендер? Мен бестемін. Бесте? Жетідемін. Сен жетідесің ба? Мә, кім тастап кетіп жүр сендерді? Мама. А, мама папаларың тастап кетті ма? Кім мама папаларың аттары кім? А, маманың аты кім? Әйгерім. Әйгерім. Папаның аты кім? Мағжан. Мағжан. Ей, Әйгерім, Мағжан деген біз ғой. Сендер. А, біз тастаған жоқпыз ғой бірақ бұларды. А, өздері бомж болып кеткен ба, не? Е, қарындарың ашса, жүрсіңдер, сендерге тамақ берейін. Е, қазір тұра тұрыңдар онда, тоңып қалсаңдар, қарындарың ашса сендердің ше. Жан. Иә, иә. Мына жақта есіктің алдында ше бір екі бомж қыз отыр. Мынаны қара, біреу тастап кетіпті, бірақ та мамам папамыз аты Мағжан мен Әйгерім дейді, біздің атымызды айтып тұр. Қой. Иә. Менің қыздарым ондай емес. Сол біздің Тап-таза қыздар. менің қыздарым. Біреу бестемін дейді, біреу жетідемін дейді. Қарындарың ашты ма, балалар? Иә. Е, қарындары ашса, онда тамақ берейік, иә. Міне, үстіне жылы бір нәрсе алып қойшы сосын, иә. Ана қара, тоңып отыр мынау қыз. Мына бестегі қыз тоңып қалыпты, ана жетідегі қыз онша тоңбаған ай бірақ. Мана одеялды алып алыңдар, балдар. Е, мынау біздің балдар жамылатын одеяло. Сасып кетпей ма одеялдар? Жоқ. А? Жуып аламын ғой. Мына аяқ киім берейін, иә, сендер қарындарың ашты. Е, мынау Ақжанның шлепкісі ғой, мынау Ақжанның шлепкісін беріп сосын. Қарындарың ашты ма? Иә. Қазір тамақ әкеліп береді, иә. Не, қашан тастап кетті сендерді? Неше сағат болды отқандарыңа? Неше сағат болды отқандарыңа? Бес. 5 сағат болды ма отқандарыңа? Иә, бағана түсте тастап кетіпті ғой сендерді. Дала деген қараңғы болған ғой, қарасаңдаршы. Али, Сонда да Ерсик. Ерсик. Ой, Али молодец, тамақ әкеліп беріп жатыр әне. Екеуіне де әкеліп бердің Жеп ба? алыңдар, қарындарың ашты ма? А, қарындары ашып отыр ғой мыналардың. А, мыналар че-то біздің қыздарға ұқсай ма, Ақжан мен Айкөркемге? Сендердің аттарың кім? Ақжан, сенің атың кім? Айкөркем. Айкөркем. Енді Ақжан мен Айкөркем дейді ғой мыналар. Тұрсыңдар. Қай жерде тұрасыңдар? Осы үйде жүрмін. Осы үйде тұрасыңдар? Қойшы. Неғып жүрсіңдер, балалар? Е, жаңа мама папа тастап кетті деп жатыр еді ғой, сен тастап кеттің ба, не? Жоқ. А, енді? Қарындарың ашып қалды ма десе, жеп Е, алыңдар. мыналар ше, че-то мен ше ойланып тұрмын, мыналар жуындырып, суға түсіріп көрейікші түрлерін. Мына ше, үсті кір кір, бет аузы кір кір болғасын ше, түрлерін де дұрыс білмей тұрмын мен бұлардың. Осы үйде тұрасыңдар ма? Менің қызымсың ба сен? Менің А? қызымсың. Біздің қыз ба, біздің қыздар ма, не, мынау? Е-мое, мынау Ақжан, Айкөркем ба шынымен? Не қылып отырсыңдар? Не Бомж. болып кеткен Бомж түрлеріне? кәдімгідей. Далада ойнап ойнап бомж болып кеткен шығар. Айкөркем мен Ақжан ба? Иә. Қойшы, танып тұрсың ба сен? Иә. Қай жерінен танып тұрсың, түрлерін қарасай? Қарасай, кір. Все далада ойнап ойнап все кеттік. Далада ойнап ойнап бомж болып кеттіңдер. Азанда шығып кеткеннен ойнап ойнап үстері кір кіріп кеткен ба? Е-мое. Шаштарың қара. Ужас, ужас. Не қылып отырсыңдар? Тұрыңдар, жүр, үйге кірейік. Жүр, үйге. Айтпайсыңдар ма бірден осы үйде тұрамын Ой. деп? Бұларды красавица Менің қылайық қыздарым бар қазір. деп ойласам. Жүріңдер, суға түсірейік онда бұларды. Ваннаға кіріңдер бірден, үй сасып кетеді әйтпесе. Үйге кіріңдер тез, ваннаға кіріңдер. Жүріңдер, жүр. Суға түсірейін, сендер не жүрсіңдер далада? Жүріңдер ваннаға. Жүріңдер. A few moments later. Ал, достар, екі бомжды көруге дайынсыздар ма? Ол мен қыздарым екен. Ақжан, Айкөркем, аша беріңдер есікті. Вау, менің қыздарым осындай болу керек қой. Жандарым, сол красавицалар ғой, шаштары ұзын, көйлектері әдемі екен, иә? Мәссаған, танымай қалдық қой. А? А, күшті болып тұрсыңдар. Кәні, былай, былай жүріңдерші, кәні, былай, былай жүріңдер. Мәссаған, вау, красавицы, красавицы! Ай, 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 мә, күшті екен, иә? Сұлу болып кетсіңдер ғой сендер деген, күшті красавица болып кетсіңдер. Мәссаған, көйлектерің әдемі екен, иә? Айкөркем, сенікі күшті айналады екен, иә? Мама. Иә, сен де айналып көрші ортаға тұрып. Мәссаған, енді, Айкөркем, сен ше? Вау, ей, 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 мәссаған! Мама, Фиолетовый. Баба. Принцесса болып тұрсыңдар ғой екеуің де, принцесса болып. Мә, қалай істейді? Кәні, көрсетіңдерші, кәні. Вау, біреуінде аппақ әдемі екен, иә? Мына шетінде кружевалары бар. Көйлектерің күшті екен, иә? Әдемі боянып алыпсыңдар ғой. Шаштарың ше, кәні, шаштарың ше? Мәссаған, шаштарың ұзын ғой. Вау! Красавица! Мә, сөйтіп суретке түсу керек еді жаңа, иә? Қазір тағы бір түсіп алайық та сөйтіп, иә? Вау! Ал, билейсіңдер ма? Өлең қосып берейін ба? Вау, күшті биледіңдер! Молодец! Осымен біздің видеомызды аяқтаймыз, достар. Видеомыз ұнаса, бізге лайк басып, иә, подписаться етіп, Ақжан мен Айкөркем деп жазып кетіңдер. Құрметті біздің оқырмандар, біз сіздерді жақсы көреміз. Қатты, қатты, иә. Иә. Бәріне сәлем. Пока. Давайте. Келесі видеоны күтіңіздер бізден.